Сәлеметсіздер ме, достар? Біліп жүремін жазылып, осы видеоға лайк басуды сұраймын. Картаға ақша салу үшін біз мына жақындатамыз, мындай функция болса. Немесе салуыңызға болады. Тіл таңдаймыз. Иә. Тіл таңдаймыз. Пин-код жазамыз. Так, пополнение вашей карточки дейді. Иә, 50 купюрадан артық салма, желательно 40 купюрадан артық салмаңыз. Бір купюра, екі купюра деген сияқты. 50 купюрадан артық салмаңыз, желательно 40-тан асырмаңыз яғни. Мынау жер ашылады, міне, прием, қолма-қол ақша қабылдау дейтін жерде. Ылғи өзі қорқынышты. Біліп жүремін жазылып, осы видеоға лайк басуды сұраймын. Так, егер карта салсаңыз, карта алуды ұмытпаңыз. Тағы да сумма қосуға болады. Ойланып қалсаңыз, сумманы кері алуға болады. Пополнить басамын. Мынау енді менің карточкам ғой, мынау сіздерде басқа карточка болады, иә. Цифрасы басқа болады. По-моему, пополнение, подтвердить басамын. Так, чек алуға ұмытпаңыз. Так, осындай чек ішінде міне. Пока мен салғанша мың сегіз жүз тоқсан екі болды. Иә. Ал сумма уже қараңыз енді. Иә, мынау доступный средства қазір емес. Оның салғанға бұрын сондай сумма болды. Біліп жүремін жазылып, мына дата, район. Біліп жүремін жазылып, осы видеоға лайк басуды сұраймын.